Ал ол болса, арманына жете алмай жүр. Күн сайын жуынып, дәмді тамақтанып, тағы әдемі қыздың жанында жүрмін. Жолым болды дей бер, бірақ бірдеңе жетіспейтіндей көрінеді. Бәлкім, мен күрескім келетін мақсаттарым бар шығар. Анау болса, тек кек алғысы келеді. Полиция болса, өз жақындарын қорғағысы келеді. Макиманың мақсаты қандай екен? Қызық. Шіркін, қазір оның емшектерін ұстасам ғой. Бұрын бұл армандар орындалмастай көрінген еді. Қазір болса, тәп тәуір жұмысқа орналастым. Оны төсекке сүйрей алмайтыным анық, бірақ емшектерін ұстауға болады. Бастысы, қатты қалап, жақсылап тырыссам, жеткілікті. Сенен басқаның бәрі бар күшін салып жатыр. Мәселенің қайда жатқанын түсіндім. Енді менде де мақсат бар. Мақсатыма жету үшін аянбаспын. Жаңа армандар үшін, емшектер үшін.